Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы бағдарламаланатын логикалық контроллер. Дәріс жоспарына тоқталатын болсақ, қарастыратын сұрақтар бағдарламаланатын логикалық контроллер, яғни PLC деп қысқаша аталады. Екінші сұрақ осы бағдарламаланатын логикалық контроллердің түрлері, құрылғысы, оның интерфейстері және программалау тілдерін қарастыратын боламыз. Бағдарламаланатын логикалық контроллер. Бағдарламаланатын логикалық контроллер, қысқаша BLK. Негізінен бұл ағылшын сөзінен алынған Programmable Logic Controller, қысқаша PLC. Яғни біз осы дәрісімізде көбінесе осы ағылшынша қысқаша түрі PLC-ны қолданамыз. Немесе бағдарламаланатын контроллер бұл электронды компьютердің арнайы түрі. Көбінесе PLC технологиялық процестерді автоматтандыру үшін қолданылады. PLC жұмысының негізгі режимі көбінесе қолайсыз экологиялық жағдайларда елеулі техникалық қызмет көрсетусіз немесе іс жүзінде адамның араласуынсыз оны ұзақ уақыт автономды пайдалану болып табылады. Кейде PLC-да станоктардың сандық бағдарламалық басқару жүйелері жасалады. Жалпы бағдарламаланатын логикалық контроллер нақты уақыт режимінде жұмыс істеуге арналған құрылғылар. Ол өнеркәсіпте қолданылатын басқа электронды құрылғылардан өзгеше болатын бірқатар ерекшеліктерге ие. Ол қандай ерекшеліктер деп қарастыратын болсақ, мысалы, микроконтроллерден, яғни бір чипті компьютерден айырмашылығы, электрондық құрылғыларды басқаруға арналған микросхемалар PLC-да жеке микросхема емес, тәуелсіз құрылғы ретінде қарастырылған. Шешім қабылдауға және операторды басқаруға бағытталған компьютерден айырмашылығы PLC сенсор сигналдарын енгізу және сигналдарды жетектерге шығару арқылы машиналармен жұмыс істеуге бағытталған. Ендірілген жүйелерден айырмашылығы PLC оның көмегімен басқарылатын жабдықтан бөлек тәуелсіз өнім ретінде жасалады, яғни бөлек компьютер ретінде жасалады деп қарастыруға болады. Технологиялық объектілерді басқару жүйелерінде логикалық командалар әдетте жылжымалы нүкте сандарынан арифметикалық амалдардан басым болады. Бұл микроконтроллерлердің салыстырмалы қарапайымдылығымен, яғни ені 8 немесе 16 биттік шина болатын, нақты уақыт режимінде жұмыс істейтін қуатты жүйелерді алуға мүмкіндік береді. Қазіргі программаланатын логикалық контроллерлерде олардың бағдарламалау тілдеріндегі сандық операциялар логикалық амалдармен қатар жүзеге асырылады. PLC барлық бағдарламалау тілдерінің қазіргі компьютерлердің жоғары деңгейлі бағдарламалау тілдерінен айырмашылығы машиналық сөздердегі биттерді басқаруға оңай қолжетімді болуы. Алғашқы логикалық контроллерлер реле мен контактілер жиынтығы бар шкафтар түрінде пайда болды. Бұл схеманы жобалау кезеңінен кейін өзгерту мүмкін болмады. Сондықтан оны қатаң логика деп атады. Бағдарламаланатын логикалық контроллердің түрлеріне тоқталатын болсақ, ол негізгі PLC, яғни негізгі бағдарламаланатын логикалық контроллер, бағдарламаланатын немесе интеллектуалды реле, үшіншісі IBM PC үйлесімді компьютерлер базасындағы бағдарламалық PLC, ағылшынша soft PLC деп аталады. Және төртіншісі қарапайым микропроцессорлар негізінде
GPLS немесе E-SUIT контроллері. Яғни E-SUIT деп отырамыз, электронды қозғалтқышты басқару жүйесі. Яғни жалпы осындай түрлері бар екен. Дербес компьютер негізіндегі контроллерге тоқталайық. Дәл осы бағыт соңғы уақытта белгілі бір себептерге байланысты айтарлықтай дамып келеді. Мұндай себептерге дербес компьютердің сенімділігін арттыру, кәдімгі және өнеркәсіп дизайндағы компьютердің әртүрлі модификацияларының болуы, ашық архитектураны қолдану, басқа компаниялар шығаратын кез келген OS модульдерін қосу мүмкіндігі және әзірленген бағдарламалық жасақтаманың кең ауқымын пайдалану мүмкіндігі. Осы себептерге байланысты бұл бағыт соңғы уақытта қарқынды дамып келеді. PLC құрылғысына тоқталсақ, PLC көбінесе келесі бөліктерде тұрады. Қажетті байланысы бар орталық микросхема, яғни микроконтроллер немесе FPGA чипі деп аталады. Нақты уақыт сағаттарының ішкі жүйесі, энергияға тәуелсіз жады, сериялық енгізу шығару интерфейстері, яғни RS-481, PIS, RS-232, интернет тағы сол сияқты. Кірісі мен шығысындағы кернеуді қорғау және түрлендіру схемалары. Осындай негізгі бөліктерден тұрады. Әдетте PLC-ның кірісі мен шығысын орталық микросхеманың тиісті шығысына бірден қосуға болмайды. Бұл шығыстар әдетте 3.3-тен 5 вольтқа дейінгі төменгі кернеу деңгейлермен сипатталады. Ал PLC-ның кірісі мен шығысы әдетте 24 вольт тұрақты немесе 220 вольт айнымалы тоқ көзімен жұмыс істеуі керек. Сондықтан PLC-ның шығысы мен микросхеманың шығыс арасындағы күшейткіш пен қорғаныс элементтерін қамтамасыз ету қажет. Бірден қосуға болмайды деген сөз. PLC-ның интерфейстеріне тоқталайық. Бірінші RS-232. Ағылшынша Recommended Standard 232. Яғни бұл асинхронды интерфейске арналған физикалық деңгей стандарты. Осы стандартты қолдайтын құрылғы көбінесе дербес компьютерлердің сериялық порты ретінде белгілі. Мына суреттен көруге болады. Екінші, Modbus. Бұл жетекші құл архитектурасына негізделген ашық байланыс протоколы. Электрондық құрылғылар арасындағы байланысты ұйымдастыру үшін өнеркәсіпте кеңінен қолданылады. Үшінші, Profibus. Ағылшынша, Process Field Bus. Яғни өріс деңгейіндегі шина. Profibus прототипін Siemens AG өзінің сематик өнеркәсіптік контроллерлері үшін жасаған ашық өнеркәсіптік желі. Осы прототиптің негізінде Profibus пайдаланушылар ұйымы кейіннен кейбір ұлттық стандарттау комитеттері қабылдаған халықаралық стандарттарды жасады. Келесі интерфейс CAN. Ағылшынша Controller Area Network. Яғни контроллерлер желісі деген білдіреді. Ең алдымен әртүрлі атқарушы құрылғылар мен датчиктерді бір желіге біріктіруге бағытталған өнеркәсіптік желі стандарты. Бұл стандарттың беру режимі тізбекті, хабар тарату және пакеттік болып есептеледі. Келесі интерфейс DeviceNet. CAN өнеркәсіптік желісіне арналған протокол. Ол сенсорларды, атқарушы құрылғыларды және бағдарламаланатын логикалық контроллерлерді бір-бірімен байланыстыру үшін қолданылады.
aşık standart. Ол көлікте, машина жасауда және өнеркәсіпте кеңінен қолданылды. Бұл стандарт Ресейде өте кең таралған. Келесі интерфейс Industrial Ethernet. Немесе өнеркәсіптік Ethernet деп атауға болады. Өнеркәсіпте қолдануға арналған Ethernet. CSMA CD кіру процедурасы бар желі. Industrial Ethernet әдетте бағдарламаланатын контроллерлер мен адам машиналық интерфейс жүйелер арасында мәліметтер алмасу үшін, контроллерлер арасында аз мәлімет алмасу үшін және қашықтан басқару құралдарын, яғни сенсорлар мен орындаушы құрылғыларды контроллерлерге қосу үшін қолданылады. Жалпы, PLC-ның осындай интерфейстері бар. Енді бағдарламаланатын логикалық контроллердің программалау тілдеріне тоқталайық. Жалпы бұл тілдер екі топқа бөлінеді. Графиктік түрде және текстік түрде. Графиктік түрдегі программалау тілдеріне LDA, яғни Ladder Diagram, релелік схема тілі. Бұл осы логикалық бағдарламаланатын логикалық контроллер үшін ең көп таралған тілі болып табылады. Екінші FBD. Function Block Diagram. Функционалдық блоктардың тілі. Бұл LDA-дан кейінгі екінші тіл болып есептеледі. Үшінші SFC. Sequential Function Chart. Күй диаграммаларының тілі. Яғни машиналарды немесе автоматтарды бағдарламалау үшін қолданылады. Төртінші SFC Continuous Function Chart. Бұл әлі сертификатталмаған FBD тілінің одан әрі дамуы болып есептеледі. Яғни блок, функционалдық блоктардың тілінің ары қарай дамуы. Ал текстілік программалау тіліне тоқталатын болсақ, ол IL Instructional дейді. Бұл ассемблерге ұқсас тіл. Екінші STA Structured Text, Pascal тәрізді тіл. Келесі C Art, яғни C-ге ұқсас тіл, яғни Art Studio мен жұмыс жасау. Жалпы алдағы дәрісімізде осы логикалық программалау тілдерінің тілдеріне жеке-жеке тоқталатын боламыз. Яғни олардың синтаксисі, олардың жазылу формасы, олардың жұмыс жасау принциптерімен жеке-жеке қарастыратын боламыз. Бағдарламаланатын логикалық контроллерлерді, яғни бағдарламалау, программалау екі түрде жүргізіледі. Конфигурацияланатын, яғни PLC-де бірнеше бағдарлама сақталады. Ал PLC перне тақтасы арқылы бағдарламалардың қажетті нұсқасы таңдалады. Екінші еркін бағдарламаланатын. Бағдарлама PLC-ге жеке компьютерден арнайы интерфейс арқылы өндірушінің арнайы нұсқасын кейде бағдарламашыны қолдана отырып жүктеледі. PLC бағдарламалаудың дәстүрлі бағдарламалаудан айырмашылығы бар. Бұл PLC бағдарламалық циклдердің шексіз жібегін орындайтындығына байланысты және олардың арқасында кіріс сигналдарын, оның ішінде манипуляцияларды оқу, шығыс сигналдарын есептеу және логикалық жағдайларды тексеру, басқару сигналдарын беру және қажет болған жағдайда оператор интерфейсінің индикаторларын басқару бар. Бақылау сұрақтары. Бірінші сұрақ. Бағдарламаланатын логикалық контроллер дегеніміз не? Екінші сұрақ. PLC түрлерін атаңыз. Үшінші. Бағдарламаланатын логикалық контроллерге нелер жатады? Үшінші. Бағдарламаланатын логикалық контроллер интерфейстерін атаңыз. Бесінші.
бағдарламаланатын логикалық контроллердің программалау тілдерін ішіне бөледі және олардың түрлерін атаңыз. Назарларыңызға рахмет.